Достар, өздеріңіз сенім каналына қош келдіңіздер. Сіздермен Алуа және мен Сайдулла. Достар, бүгін бізде екеумізде челлендж емес, бұл батл болады екеумізде. Бұл батл 1000 теңгеге көп зат ал челлендж болады. Міне, біз осындай корзина алып алдық. Біз аузымызды құрғатып көп сөйлемей, видеомызды бастайық. Біздің видеоны соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды көрсетуге алты екі біз бастаймыз. Екі жаққа, достар, бірінші бір мысал, мысал, ағам менің 1000 теңгеге көп зат алды ма, мен аз зат алып қалдым. Мысалы, мен төрт зат алдым, ол бес зат алып, алты зат алса, оның ғана затын аламыз. И сосын соның затын ғана аламыз. Кеттік онда, достар. Бірақ мысалы, мен стиклс алдым ба, ол стиклсты мынау ала алмайды. Сен ала Сондай алмай. Бола ма? Иә, сондай болсын. Давай, Оны бір, екеуің екі жақта не алып жатқаныңды білмеймін ғой. Бір, екі, үш. Ал балалар кетті екеуі екі жаққа. Короче, зат алады, 1000 теңгеге жетті ау дегенше. Егер асып кетсе 1000 теңгеден, шегеріп тастаймыз заттарын. Екеуі жүгіріп жүр, бір уақытқа не істеп жүрген сияқты. Айналып қайтадан кассаға келді екеуі. Нутелла. А, Нутелла. Е, сендер ала бермей, 1000 теңгеге ғана шақтап аласыңдар ғой. Хотя аяқтарға. Аяқтарға барайық. Барса енді, өздерің ғой кассадан шықпай қалған. Анаяқтарға барайық дейді, өздері кассадан шықпай жүр. Вика купила. Білмеймін, екеуі жүгіріп жинап жатыр ғой, 1000 теңгемен шаруасы жоқ екеуінің. Тәте, киришки қайда? Білмеймін, екеуі тігідік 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 болып жатыр. Мен кеттім. Чипсы ал. Түсінбедім мен оларды. Бір 10 000 теңгеге зат алайын деп жүрген адам сияқты екеуі. Ей, жеткен жоқ па әлі 1000 теңгеге? Мен берсем. Балалар, Алуа біттім дейді. Қазір Алуанікін есептейміз, қанша екен. Бұның бағаларын да білмейміз, қалай есептейміз қазір? Қызық. Барған жерімізге барамыз. Қызық. Керешке жоқ, бұл жақта чипсы ғана. 399 Негізі теңге. дұрыс. Сол кассаның сол. Сайдулла да болдым дейді, Алуа да болдым дейді. Сен де Ал сондай енді аласың ба? екеуінің бағасын есептейтін Ош, боламыз. иә. Кеттік. Мама, Ада арада мама. баға өлшеп. Мама, екеуміз мейлі кете берсін да. Біреу ақ болыпты ғой. Баға есептейтін жерге барайық, жүріңдер. Балалар екеуі болдым дейді. Енді екеуінің алған заттарын есептейтін боламыз. Мына жерде мынандай бағаны білетін немен есептейміз. Тигізетін шығарсың. Демеймін әлде. Мынау 189 теңге, 189. Менікі Милка көпесі. Мынау 215. 215-ке жүреді. 450 шығар. 450, иә. 237. 355. Штрих код. 96 теңге болды. 89. 89 болды Сайдулланың бір заты. Қой ана жерге. Сен де мынден салғансың ба? 298 болды. Мынау 139 болды. 69 ғой. 69 ғой. Достар, біздің видеода менің ағам жеңді. 5 зат. Мен де, бірақ оның Былайша Сайдулланікі 1010 теңге болды, Алуанікі 996 теңге болды. Бірақ енді 10 теңгенің әрісінде берісінде деп Сайдуллада 5 зат болғасын Сайдулла жеңді. Алуада 4 зат болғасын жеңілді. Бүгінгі батылда жеңіске жеткен біздің Сайдулла. Цунами. Кеше бізде қандай стаканға қалам салып арманыңды, тілегіңді айт деген челлендж түсірген болатынбыз. Сол кезде Сайдулланың KFC алып бер деген Шоколад. арман түскен болатын. Бірақ бұлар Магнумға келіп ойларын өзгертіп, мороженое жейміз, KFC керек емес дейді. Сол үшін мороженое алайын деп жатыр. Кайфтанамыз. Ана отыратын жерге барып Кассаға келдік, қазір кассадан өтеміз. Батылдан жеңген заттарын жоғарыға отырып жейміз дейді. Жаңа мороженое алды. Сонда барып жейік дейді. Әйтпесе үйде біздің бір бұзық бар, жегізбейді ештеңе. Жоғарыға отырып жеп қайтамыз қазір. Кір, кір. Екінші этажға көтеріліп бара жатырмыз. Лифтідамыз. Қалтасында. Қызылорданың мегасы ғой типа. Қызылординский мега. Адаға отырып алайын ба? Біз ана жақта отыратын жаққа келе жатырмыз. Бос орындар көп екен. Былайынша кешкі уақытта келсең, бұл жақта бос орын таппайсың. Біздер мына жерге отырды. Жайғасып жатырмыз. Достар, бағанадан бері мен видеода көрінген жоқпын деп. Енді көрінейін. Олар мороженеларын жейін деп жатыр. Мен де мороженое жейік, әйтпесе еріп кетер. Мына алған заттары жаңа батылдан, Сайдулланың батылдан жеңген несі. Қара мұз. Мына мороженемен барлығы қосқанда 2297 теңге болды. Мына батылдан жеңген заттары. Міне мороженелар мынандай екен. Менікі обычный мынандай бомба, рожок. Ал бізге ас болсын. Мына екеуі бәрін быт-шытын шығарып тастады. Мороженеміз қауыстадық. Мен әлі отырмын мороженое жеп, олар бәрін жеп отыр. Қауыстадық мороженемізді. Әлі бізде ММД-міз қалды, Харибоны да ашып тастадық. Сокты да ашып тастадық. Бізде ММД-міз бен сағыз қалды. Ол жақсы сағыз. Балалар, біз ішіп жеп болып қайтып бара жатырмыз. Қазір мыналар киімдерін киеді. Біз бірінші Қайтамыз. Аралаймыз. Бір рет болсын. Достар, біздің видео аяқталды. Біздің видео арасына лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп, колокольчик